дәл қазір біздің елден, әсіресе осы елордада, солтүстікте, шығыс өңірлерде біз біргеміз челленджі, кәдімгідей белең алуда. Тіпті оны біздің мемлекет басшысының өзі қолдады. Дәл қазір, қымбатты көрермендер, Таңшолпанның редактор жігіттері де осы челленджге қосылмақшы. Арасында операторлар да бар. Операторлар да бар. Қар тазалап жүрген жандарға өздерінің көмегін көрсетіп жүр. Ендеше тікелей байланысқа шығайық. Жігіттер, қайырлы таң, абылай. Қадырлы көрермен, қайырлы таң. Абай атамыздың осы орайда демалысы үскірік аяз бен қар, кәрі құдан қыс келіп әлек салды деген өлең жолдары ерексіз еске түседі. Бірақ арқада қазір шашынақ аяз әлегін сала қоймаса да, қалың қар біраз тұрғындарды әлекке салып жатқандай. Өзіңіз көріп тұрсыздар, мінекей Таңшолпан бағдарламасының жігіттері республикалық біз біргеміз челленджін қолдауға келді. Енді нақты сандарға сенсек, осы бүгінге дейін елордада 13 мыңға жуық тұрғын осылай қолдарына күрек алып, адам жүретін жерлерді, басқа да мекемелерді тазалауға көмектескен екен. Бүгін біз сол цифрларды ұлғайту үшін өзіміздің үлесімізді қосуға осы жерге келдік. Бұл енді біздің жұмысымыздың жанындағы, қазмедиа орталығының жанындағы Нұрлы жол бульвары. Адам өте көп жүретін жер, сондықтан біз осы жерге көмектесуге келдік. Біз енді таңмен таласа оянып, ең бірінші келдік деп ойласақ, бұл жерде коммуналдық мекеме қызметкерлері келіп алған екен. Соның бірі мінекей. Апай, саламатсыз ба? Сіздің күрегіңізді алып қойды ма? Қайырлы таң, есіміңіз кім болады? Жаңагүл болады. Жаңагүл. Нешеден бастап жұмыстасыздар? Осы жерде сіздер? Таңертең 8-ден бастап. 8-ден бастап. Ал енді осы біз біргеміз деген челлендж туралы естуіңіз бар ма? Иә. Республикалық. Иә. Осылай қар күреп жатқан кезде жастардың арасында болмаса тұрғындар келіп көмектескен жағдайлар орын алды ма? Иә. Бірнеше рет келді. Оларға рахмет. Көмекке, әрдайым көмектерін, қолдарын созып тұрады бізге. Нақты қазіргі уақытта енді еңбек тек қана сіздердікі. Сондықтан сіздерде күш көп болсын, аман болыңыздар, тоңбаңыздар, сырқамаңыздар. Біз қолымыздан келгенше көмектесуге сіздерге тырысамыз. Рахмет, айтқаныңызға. Ал жігіттер, қалай болып жатыр? Тазартып үлгеріп жатырмыз ба? Жігіттер, иә, мына Бауыржан деген біздің журналистіміз жақында ғана өзінің материалын, бейнематериалын жасаған болатын. Назарыңызда, естеріңізде болса, сол жерде полигонға барып қар шығаратын жерлерге сол кездегі жай күйді айтып берсін қысқаша. Иә, қазір Нұрсұлтан қаласы бойынша 4 қар полигоны ашылған екен. Соның ендігі екеуі толып қалған. Енді екеуі жұмыс істеуде. Жалпы күн сайын 1000-ға жуық адам, 2000-ға жуық арнайы техника қала көшелерін қардан тазалауға шығып жатыр. Бұл тек қана бір қалада. Бір қалада, Нұрсұлтан қаласы бойынша. Сонда да әлі күнге көріп тұрғанымыздай үлгірер емес қыстың қаттылығы сонша. Мына ақтүтек боран былтыр қыста 8,5 мың шағым түссе халықтан, биыл 16 мыңға жуық шағым түскен екен, екі есеге көп. Екі есеге көп. Жалпы негізі биыл негізгі қаланың орташа қар түсу көлемі қалаға 16 миллиметрді құраған екен. Негізі жылдағы есеп бойынша, орта есеп бойынша, ал биыл 50 миллиметрге жуық қар түскен екен. Бұл дегеніміз 3 айдағы нормадан асып кетті деген сөз. Сондықтан коммуналдық қызметкерлердің үлгермей жатуы, бұндай республикалық деңгейдегі челлендждің орын алуы меніңше өте құптарлық іс. Ең бір басты мақсат бұл челлендждің менің естуім бойынша, иә, бұл осы қызметкерлерге көмектесу. Сондықтан біз де қалыс қалмайық деп келдік. Иә. Сен қай жерді? Қай жерді алдыңдар сендер? Маған қай жерің қалды? Маған бір нәрсе қалдырыңдар қазір. Мына жерде біздің режиссеріміз Баймырза бар еді ғой. Баймырза, ештеңе есіңе түсіп жатқан жоқ па қазір? Әрі есіме түсіп отыр. Бұрындары ауылда қар күреме келді, қазір бір 7-8 жыл болып қалды ау. Бәсе, демалсын кәдімгідей білініп тұр. Таңғы жаттығу болып тұр ғой бізге. Иә. Жалпы 7-8 жыл бұрын осыдан ауылда күретін едік қой бала күнімізде. Қазір мына оқумен кеттік, одан кейін жұмыспен кеттік ауылға. Жылына бір рет барып тұрамыз. Ностальгия болып жатыр ғой. Енді не болса да жігіттер күш көп болсын, бізде ең бастысы біздің бір жағынан бұл қаланың тазалығына көмек, екіншіден екіншіден коммуналдық мекеме қызметкерлеріне үлкен жәрдем, ал өзімізге бұл нағыз фитнес, жігіттер, солай ма? Иә. Біз әрқашан қолдауға дайынбыз, қымбатты телекөрермендер, сіздер де атсалысыңыздар. Біз біргеміз. Біраз кадр ұстай тұр. Иә, шын мәнінде кадрда енді жігіттердің жүйесі реттелмеген сияқты болып көрінуі мүмкін, бірақтан дәл қазір қатары көбейіп жатыр. Бұл топ
бағана сағат 8-ден бастап жинала бастаған. Нұржол шын мәнінде жүру мүмкін емес еді Нұржолдың бойымен. Қазір Абылай бізде жаңағы чатқа, жұмысшылар чатына жазды. Жігіттердің барлығы жиналып шығып жатыр. Эфир біткесін біз де барамыз. Жұмыс жүйеленеді, нақтыланады. Бастысы камераға түсіру емес, бастысы насихаттау, көрсету және бастама көтеру. Иә, расымен де қымбатты көрермендер, дәл осы біз бірге челленджінде баршаларыңызға қосылуға шақырамыз. Жай ғана үйдің алдын тазалаудан бастасаңыздар болады. Мысалы Қызылордада кеше қар жауып, қуанып қапты, қар күреп жатырмыз дейді. Бізге келіңіздер, істеймін ғой. Абылай бастаған жігіттердің жұмысының қар тазалаған нәтижесін қазір жұмыстан шыққаннан кейін көреміз. Қосыламыз. Тазалады екен. Егер тағы да қар басып жатса, бізде кірісіп кетеміз, солай ғой. Әрине, әрине. Сіздер деген дейді, мен кірсем ғой, сіздер енді. Бізде күрек алып, кішкене тазалаймыз. Рухтандырып тұрсаңыздар да жетіп. Сен қарап тұрған сәтті суретке түсіріп аламыз да жариялап. Сіздерге жұмыс істетіп қоймаймын ғой, аурулар. Шіркін. Жақсы. Құрметті көрермендер, дәл қазір бізде шағын ғана жарнама, одан кейін қайта қауышамыз. Алыстамаңыздар.